Қайырлы күн достар, бәріңізге қалдарыңыз қалай? Бүгін осындай өте әдемі көрінетін және де дәмді салат дайындаған болатынмын. Сол рецептімді сіздерге бөлісіп жатырмын. Кейде болады ғой, салат жегілеріңізге, бірақ не жасарларыңызды білмей, құрамы оңай ештеңе таппайсыздар. Сол кезде осы салатты жасап жүруге кеңес береміз сіздерге. Барлық құрамы үйден табылады және де құрамы қарапайым болғанмен өте дәмді және пайдалы салат. Менімен бірге жасап көріңіздер. Бұл салатты жасауға бізге осы заттар қажет болады. Барлығын суға қайнатып пісіріп алдым. Картоп, сәбіз, жұмыртқа және де қызылша. Енді қазір осының барлығын осындай теркадан өткізіп алатын боламын. Мен қазір осы құраммен 2 тарелкаға жасаймын. Осылай барлығын жеке-жеке теркалап аламыз және жұмыртқаны да ағым мен сарысын жеке теркалаймыз. Міне, салатымыздың құрамын толық теркадан дайындап алдық. Енді қазір салатты жасауға бізге осындай майонезді немесе қаймақтан босаған шелек қажет болады. Бас жағы мен түбін кесіп алып тастаймыз. Енді осының ішінде салатымызды жинайтын боламыз. Ең алдымен картопты саламыз. Қасықтың көмегімен осылай жан-жағын бәрін тегістеп салып шығамыз. Тағы бір қасықтай майонез. Тәміне қарай тұз себеміз. Майонезді жақсылап осылай барлық жеріне жеткізіп жағып шығамыз. Майонезді көп қосудың қажеті жоқ, бір шай қасық қоссаңыз да жеткілікті болады. Келесі сәбізімізді саламыз. Дәл солай қайталаймыз, қасықпен тегістеп, тәміне қарай аздаған тұз сеуіп, одан кейін майонезімізді салып, тағы тегістеп, майонезімізді жағып шығамыз. Келесі қабат бізде жұмыртқаның ағы. Арасына тұз бен майонезді жібере отырып, келесі қызылшаны, одан кейін жұмыртқаның сарысын саламыз. Осымен біздің салатымыз дайын болады. Жасалуы өте оңай және қарапайым, бірақ енді дәмі өте дәмді болып шығады және пайдалы салаттардың бірі. Жасап болғаннан кейін сыртында қалыпты ақырын көтеріп алып тастаймыз. Бізде осындай әдемі салат шығады. Әрі дәмді, әрі пайдалы салаттардың бірі сіздерге ұнайды деген ойдамын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Достар, қазақша контентті каналымның дамуына өз үлестеріңізді қосу мақсатында осы видеоға тегін лайкты аямай басып, каналыма тіркеліп, осы видеоны достарыңызбен бөлісе отырыңыздар. Алда әлі де рецепттер шығаратын боламын, сонымен қатар менің каналымнан әр түрлі рецепттердің, сонымен қатар ыстық тағамдардың, әр ұлттың тағамдарын, салаттардың, торттардың, лепечкалардың, кез келген сіз деген тамақтың оңай рецепттерін таба аласыздар. Міндетті түрде сол үшін тіркеліп кетіңіз. Мен сіздермен қоштаспаймын. Келесі видеода аман-есен кездескенше сау болыңыздар. Сіздерге ас болсын. Сіздермен болған мен Айзат.